Білмесең білдірем, білсең бүлдірем. Ағықпа ақпан келді. Мінезін қазақ осылай сипаттаған. Алдамшы ай, жамандығына барса жұт, жақсылығына барса құтайы. Алғашқы 10 күндігіне ат құлағы көрінбес боранмен малтықтырар қартан. Ақпан қарлы болса, жазда жер нәрлі болады деп болжаған халқымыз. Ел тоқтығының кепілі. Халқым айтса қалт айтпайды, амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның кезекті санымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Сақтанғанды сақтайды. Қазақстан Қытаймен шекараны жапты. Қауіпсіздік шараларын күшейтті. 20 шаңырақ, шаттанған 20 отбасы. Көксуда көп жыл кезек күткендер баспаналы болды. 2020 Алматы облысы үшін қауырт құрылыстар жылы. Облыс әкімі жаңа жобаларды саралады. Өткенге есеп, болашақ жоспарлар, іскерліктері бағаланар шақ. Ауданғалы әкімдері есеп беруде. Талап табыс кепілі, талғарлық көппалалы аналар қоғамға масыл болғылар жоқ. Кәсіпкерлікке бет бұрып жатыр. Көктем қыр астында, төтен жағдайлардың алдын алу мақсатында кешенді іс-шаралар қабылданып жатыр. Аты жөнін жария етпей, жақсылық жасады. Талдықорғандық белгісіз азамат жағдайсыздарға 1000 тоннаға жуық көмір таратты. Тәжді вирус, тажал, сеуіп тұр ажал. Қытайда 170 адам қырылды. 7800-ден аса адам жұқтырды. 31-ші қаңтардағы ақпар. Біреулер есіркеп, біреулер мүсіркеп жатыр. Алла пейілге береді. Әлем үрейде, қауіпсіздік шараларын күшейтуде. Сақтанғанды сақтайды. Қазақстан шекарасын жапты. Екі ел арасында 29-шы қаңтардан автобус, 1-ші ақпаннан темір жол қатынастары тоқтады, 3-ші ақпаннан әуе қатынастары үзіледі. Қытай азаматтарына виза беру де тоқтатылды. Қауіпті кезде келгендер жіті бақылауда, қызуы көтерілгендер бар, коронавирустылары жоқ деп жатыр. Тәубе, бет нәрі қылсын. Облыс аумағындағы Қытаймен шекаралас 6 бекет бар. Коронавируске байланысты бұл өткізу пункттері жабылмай тұрып, облыс әкімдігі ондағы эпидемияға қарсы дайындықты тексеріп шықты. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов арнайы барды. Ондағы адамның дене қызуын анықтайтын құрылғылармен, медициналық пункттермен изолятор бөлмесінің бар жоғын тексерді. Қалжат шекара бекетінде былтыр 24000 жүк көлігі қатынаған. Ал Алтынкөлде күніне 19 пойыз қатынайды. Қаңтардың 6-сы мен 27-сі аралығында Нұржолы шекаралы аумағына күніне орта есеппен 6000 адам өткен. Аталған шекаралы пункттердің жұмысымен танысқан өңірлік комиссия тобы қауіпсіздікті күшейту мақсатында қосымша мамандарды тартты. Егер температурасы көтерілген жағдайда ол адамды оқшаулауға барлық жаңағы шараларды қабылдаймыз. Сондықтан қазір біздің өзіміздің қызметкерлер бар, жаңағы санитарлық карантин жүргізетін, және оған қосымша мына аудандық сестің адамдары бізге екі адам көмекке келіп отыр. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы Қытай Халық Республикасына жолаушылар ең көп қатынайтын аумақ. Мұнда орта есеппен күніне 10000 адам кіріп шығатын. 7000 шетелдік болса, қалған 3000 Қазақстан аумағынан барады. Айта кетейік, бұл бекет қазір жабық тұр. На территории Алматинской области находится 6 таможенных постов. Облыста Қытай мемлекетімен шекаралас 6 пост бар. Осы аумақтар қатаң бақылауымызда. Күні кеше ел президенті шетелдегі коронавируске байланысты Қорғасты жабу туралы ұсынысты қолдады. Бұл жүзеге асырылды. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы жұмысын уақытша тоқтатып тұр. Бұл мейрамға байланысты, яғни жыл сайынғы 2-ші ақпанға дейінгі мерзім болған. Ал коронавируске байланысты бұл аймақ қазір жұмысын 15-ші ақпанға дейін тоқтатпақ. Бұл Алматы облысының әкімдігі үкіметке білдірген ұсынысы болатын. Егер де алдағы уақытта жағдай ушығатын болса, онда одан да ары қарай бұл бекет жұмысын тоқтатуға мәжбүр. Мен Ляонин провинциясы Далян қаласындамын. Қазіргі уақытта біздің Қазақстанға қайтпаған 5 студент қалды осы қалада. Коронавирус жайлы айтатын болсақ, осы қаладағы жағдай бір қалыпты. Басында 7 кісі болған, сол вирусқа шалдықты деген осы қаладағы
бірақ кеше бір кісіні емдеп емханадан шығарды. Ең бастысы қауіпсіздік ережелерін сақтап, маска тағып сыртқа шыққанда. Сосын адамдар көп шығын жерлерге бармауды талап етеді. Азық-түлік бәрі жеткілікті. Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігі мәліметінше, Қытайдағы коронавирус ошағына айналған Ухань қаласында 98 қазақстандық студент бар. Оларды қазір елге қайтару бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бірақ бұл қала 24 қаңтарда карантинге жабылды. Сондықтан ешкімді кіргізбейді және қаладан сыртқа жібермейді. Егер де оларды эвакуациялауға мүмкіндік берген жағдайда, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов алаңдаудың қажеті жоқ екенін айтып, ел бізде қауіпсіздік шарасы күшейтілгенін жеткізді. Ухань қаладан келе жатқан біздің азаматтарға біз арнайы ерекше стационарлық корпус бөліп отырмыз. Бүкіл пассажирлі осы екі аптаның ішінде карантин өткізуге мүмкіндіктеріміз бар. Облыстық білім басқармасының ақпарынша 2019 жылы 400-ден аса жетісулық түлек шетелдегі жоғарғы оқу орнына түскен. Оның 30-дан астамы Қытай Халық Республикасында білім алып жатыр. Қазір олардың дені Қазақстанда қыстық демалыста. Аудандық қалалық білім бөлімдерінің ақпараты бойынша 19 жылы мектеп бітіріп шетелге шыққан оқушылардың саны 468. Оның ішінде Қытай Халық Республикасында бізде 33 түлек оқып жатыр. Негізінен ол Қытай қаласының Пекин, Шанхай, Харбин, Сиань, Нанкин қалаларында білім алуда. Аспан асты елінде өршіп тұрған коронавируске байланысты, сонда демалысқа жолдама алған қазақстандықтар билеттерін қайта қайтарыпты. Яғни бұл эпидемия осы елдің туризм саласына кері әсерін тигізуде. Бір ғана Алматы қаласындағы Тауэр Бар турфирмасында Қытай Халық Республикасына жолдама алғандар жаппай бас тартқан. На данный момент все рейсы на Хайнань. Бізде жыл сайын осы уақытта шетелге жолдама алушылар көбейетін, бірақ биыл Қытайдағы індетке байланысты аспан асты еліне саяхаттайтын туристер күрт азайды. Мұнан бөлек жалпы басқа да шет мемлекеттерге баратындардың саны төмендеп тұр. Біздегі Ханьянға алынған билеттер толығымен қайтарылды. По моим данным, по моим справкам, уже в Алмате зарегистрировано около 70 больных. Тәж вирусына байланысты елімізде әлеуметтік желіде тарап жатқан дүрліккен ақпараттар көбейді. Жұртты абыр-дабыр қылып, есін шығаратын ғаламтор желісіндегі жаппай тарап жатқан жалған ақпаратқа нүкте қойылды. Елімізде ешқандай коронавирус жоқ. Себебі мынау барлық шекаралдағы жұмыстар күшейтілген, бақылаулар орнатылған, аэропорттарда, темір жол вокзалдарында барлығын тексеріп өткізеді. Екіншіден ешқандай мектептер карантинға жабылмайды. Мамандардың айтуынша, расталмаған фейк ақпарат таратқан үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Мұндай жағдай Алматы облысында да тіркелді. Қапшағайдағы жедел жәрдемнің екі жүргізушісі мен Еңбекші Қазақ ауданындағы аурухана акушері үстінен қылмыстық іс қозғалды. Я признаю свою ошибку. О том, что я там сказал около 70 людей, я слышал мимолетом. Я хочу принести извинения перед своей республикой, перед своим народом. Сақтықта қорлық жоқ. Елімізде коронавирус анықталмаса да, мемлекетімізде 6 қаңтардан 31 қаңтарға дейінгі аралықта дене қызуына шағымданған 66 адам ауруханаға жатқызылды. Қазір олардың 41-і дәрігерлер бақылауында, ал 25-і үйлеріне қайтарылған. Оларға тұмау деген диагноз қойылды. Мұндай жағдай Алматы облысында да тіркелді. Жалпы өңірде коронавирусқа қарсы күрес жұмысы мен дайындығы сақадай сай дейді жауаптылар. Қытай халық мемлекетінен қарай келген 22 азаматымыз, оларды біз инфекциялық бөлімшеге орналастырып, температураларын бәрін тексеріп, содан кейін анализдер алынды. Коронавирус инфекциясы анықталған жоқ. Тапсырған анализдерінде 5 азаматымыз бақылауда. Олардың да хал жағдайлары өте жақсы. Бүгінгі күнде бізде мекемелерімізде 550 инфекциялық койкаларымыз бар, тағы да резерв санынан 580 койка дайын тұр. Айдахар еліндегі эпидемиялық жағдайға байланысты еліміздегі дәріханаларда бетперде тапшы деген қауесет те бар. Халық қорғану құралына сұраныс артып, жетпей жатыр дейді. Бірақ бұл ақпаратты министрлер жоққа шығарып отыр. Айтуларынша медициналық маска жеткілікті. Маска бар ма? Бар.
Мадина Берқызы, Абзал Нүзіпов, Ержан Дүйсен, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Жел шешек, көпке белгілі аты ветрянка. Айбұрын үш жасар бүлдіршін өлді. Атанасы қарапайым адамдар, жылы жабылып қалармет. Облыс әкімі Амандық Баталып арнайы тексертті. Дәрігерлер кінәсі болса, аямаймын деп ескертті. Сөзінде тұрды, анықталды. Бала өліміне мамандардың салғырттығы себеп болыпты. Михалкиндер мензең, үміттеніп барған ақ халаттылар алдынан қара жамылып қайтты. Аймақ басшысы расымен аямады. Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасы бастығының ана мен бала денсаулығын қорғау жөніндегі орынбасарын қызметінен алды. Қарасай аудандық ауруханасының бас дәрігерін босатты. Жамбыл ауылдық дәрігерлік амбулаториясының дәрігер педиатрын жұмыстан шығартты. Өзгелерге сабақ болсын дегені, адам өмірінен құнды ештеңе жоқ. Облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған арнайы комиссия оқиғанға кінәлілерді ғана анықтап қоймай, сонымен қатар бұндай келеңсіз жайттар келешекте қайталанбау үшін барлық Алматы облысының емдеу мекемелеріне қателіктердің негізі анықталып, және сол бүкіл емдеу мекемелеріне таныстырылды. Үрей дүлей, тым беріліп кетпелік, жақсы жаңалықтармен жадыны сейілтелік. Жиырма шаңырақ, жиырма шаттанған отбасы аптада Көксу ауданында су жаңа үй ел игілігіне өтті. Қуантып көпті. Көп жылдар зарыға кезек күткендер, баспана тауқыметін нақ тартқандары бар. Бірінші екінші топтағы мүгедектер, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар, көп балалы аналар. Тегіс өзгенің емес, өз үйлерінің есігін ашып, өз төрлеріне шығып мәз-мәйрам болды. Жүздерін нұрландырған нұрлы жер бағдарламасы. Гүлнәр Қасенова алты баланың анасы. Ол бүгінгі дейін аудан орталығында пәтер жалдап келіпті. Үйгезегінде тұрғанына алты жыл болған. Енді міне жеке баспанаға қол жеткізіп, балашағасымен қуанышқа кенелді. Кезекте тұрған адамдардың барлығына үй беріп жатқанына, баспаналарының беріп жатқанына рахмет көп-көп. Аудан әкіміне рахмет айтамын. Біріншіден бізге осындай баспана бергеніне, балаларымның осындай зәулім үйлер беріп жатқанына барлығымызға. Жалпы Көксу ауданында жанұясында мүгедек бала бағып отырған 49 отбасы үй кезегінде тұр. Баспаналы болсам дейтін бірінші екінші топтағы мүгедек жандар саны 133 адам. Бұл күні осы санаттағы жандардың 9-ына баспана кілті табысталды. Олардың қатарында Ұлпан Биязилова да бар. 8 жыл кезекте тұрып, мүгедектік бойынша үй алып отырмын. Жаңағы әкімшілікке рахмет, президентімізге рахмет осындай. Нен бағдарламаны ұйымдастырып, біз сияқты жағдайы жоқ отбасыларға көмектесіп, үстіне тұратқандарына. Қазіргі уақытта Көксу ауданы бойынша 800-ден астам азамат тұрғын үй кезегіне тіркелген. Олардың 125-і көпбалалы жанұя, 274-і зейнеткер және жалғыз бастаналар. Жергілікті биліктің айтуынша мемлекеттік бюджеттен тұрғын үй сатып алуға 160 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 2020 жылдың көктемінде Көксу ауданында 60 пәтерлі және 20 пәтерлі екі көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Медет Жұмабаев, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қуанта кетелік, бұл мұндай қоныс тойлары көп болады бұйыртса. Алматы облысы 2020 жылы да 1 миллион шаршы метрдей баспана салуды жоспарлап қойды. Нақтысы 938,8 мың шаршы метр. Өткен жылы ел игілігіне 894 мың өткізген еді. Талдықорғанда мәселен 8-9 шағын аудандармен коттедж қалашығының іргесі шұғыл кеңей түспек. 901,200 орындық мектептердің құрылысы басталмақ. Ақылды санатты көше жарықтары орнатылмақ, қала автобустары жаңартылмақ. Қызылтас саяжайы тұрғындары да қуанар күн алыс емес. Қаратал өзені үстінен жобаланған екі көпірдің құрылысы да биыл аяқталады. Көпір болғанда да қандай, екі жолақты, кең, жаяу жүргіншілер үшін қосалқы жолы бар. Қысқасы қызығып, қызып біразын айтып қойдым. Қалғанын Мәдина Берікқызы өзі таратсын.
Қала тұрғындарын баспанамен қамту облыс әкімдігінің басты назарында. Биыл 6-шы және 7-шы шағын ауданында 606 пәтерлі көпқабатты тұрғын үй қолданысқа беріледі. Ал жаңадан салынатын 8-шы ықшам ауданына аумағы 57878 шаршы метр және 9-шы шағын ауданында 136749 шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Мұндан бөлек коттеджді қалашықтағы үйлердің қатары көбейеді. В прошлом году, как вы знаете, былтыр көп балалы аналар үшін 55 тұрғын үй коттедж берілді. Тағы 45-нің құрылысы биыл аяқталады. 157 баспана кілтін иелеріне өткіздік. Биыл біз 349 коттедждің құрылысын аяқтауды жоспарлап отырмыз. Олардың қатарында құрылысы аяқталмай тұрған үйлер осының есебінде. Жаңадан бой көтерген коттеджді қалашықпен салынатын шағын аудандардағы тұрғын үйлер талапқа сай болу тиіс. Осы аумаққа мектеп пен балабақша салынуы шарт. Бұл бойынша 8-ші шағын ауданға 1200 орындық, ал коттеджді қалашыққа 900 балаға арналған мектеп салынбақ. Құрылысы биыл басталады. Аталған жұмыстарды облыс әкімі Амандық Баталов жылдамдатуды тапсырды. Здесь было светло, как жаңа шағын аудандарда мектеп пен балабақшалар, дүкендер, балалар ойын алаңдары мен халық демалатын саябақ аллея болу керек. Керемет қой. Бұл жұмыстарға жеке кәсіпкерлерді тартыңыздар, абаттандыру жұмысына да мән беріңдер. Осы аумаққа заманауи жарықтандыру қажет, диодты шамдар орнату керек. Биыл қала аумағындағы Үйтас және Қызылтас саяжайының көптен бері күрмеуі шешілмей жүрген мәселесі оң шешімін таппақ. Жыл соңына дейін ауызсумен толық қамтылады. Мұндан бөлік тұрғындар үшін қауіп төндірген екі көпір құрылысы аяқталып қолданысқа беріледі. Мынандай мост саламыз, көрдің бе? Міне, осы жылы салып бітіріп береміз. Міне, екі осындай не көпір. Ширина 13,6 метров по проекту. Нет, двухстороннее движение. Вот здесь еще это пешеходная зона есть? Есть. Пешеходная, пожалуйста. Кішкентай балдар, я. Она мектепке барғанда. Я. Біреу соғып кетпесін. Осының бәрін жасап. И центральный вот этот на көшелерін асфальт жасаңдар деп айтқан мен сендерге. Плане есть. Плане есть. Қазір шаһарда студенттер қалашығы салынып жатыр. 288 орындық жатақхана құрылысы қызу жүргізілуде. Аумағының абаттандыру жұмысына баса назар аудару қажет. Облыс әкімі Амандық Баталов жатақхананың сыртқы келбетіне байланысты өзгерістер енгізуді тапсырды. Сонымен қатар биылғы жобалармен танысу кезінде шаһарда бірінші жартыжылдықта жаңа қоғамдық көліктер келетіні айтылды. Қала әкімі заман талабына сай 2 және 3 есікті 36 автобус келетінін жеткізді. Облыс басшысы өңір орталығының құрылысын қатаң бақылады. Жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Параллельно строить школу. Облыс орталығындағы құрылыстардың барлығын қатар жүргізіңіздер. Мәселен, шағын аудан салып жатсаңыздар, қатармен мектеп, балабақша, сауда үйінің құрылысын бірге жүргізу қажет. Сонда ғана жақсы нәтиже болады. Салынатын тұрғын үйлердің құрылысын басты назарда ұстап, жұмысты жылдамдатыңыздар. Тапсырмаларды орындау үшін қала Талдықорған қаласындағы құрылысы бітпей қалған 9 мекенжайдың барлық жобалау-сметалық құжаттамаларын бітіріп, сараптама қорытындысын алып, құрылыс комитетіне өткіздік. Ол жақтан бізге қазір оң баға беріп, қаржыны бекіту үстінде. Қаржы бізге бекітілген замат, біз ашық конкурс жариялап, ол үйлердің құрылысын арғай жалғастыруға дайынбыз. 2020 жылға жоспарланған жобалармен танысу барысында облыстағы білім мекеме құрылысы да айтылды. Биылға өңірде 20 нысан салу көзделген, оның 10-шы мектеп. Облыс басшысының айтуынша, үш ауысымды мектептер мәселесін толық шешу үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы білім мекемелерін салу қажет. Сондықтан бұл жұмыстарға инвесторларды тартуды тапсырды. Мадина Берікқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Ескерте кетелік, Амандық Баталовтың мақұлдауына ұсынылған бұл жобалар Алматы облысында биыл қолға алынатын бар жұмыстың үштен бірі ғана. Аймақта құрылыс қарқынды, өз өңіріміз түгіл бұл салада өзгелерге де пайдасы тиіп жатады. Мәселен, бірі оқыс апаттан зардап шеккен Арыс қаласы. Қиын сәтте жетісулықтар көмек керуенін жолдап, артынша 802 үйді қалпына келтіріп, 18 үйді жаңадан салып берген еді. Бұл жауапты іске облыс әкімінің тапсырмасымен бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып жетекшілік еткені де мәлім. Айлап Арыста жатып, құрылысты қадағалаған еді. Еңбегі еленді. Аптада Қазақстан Республикасы президентінің алғысы мен арнайы төсбелгісі мен марапатталды. Мемлекет басшысының алғысын облыс әкімі Амандық Баталов тапсырды. Арыс қаласындағы тұрғын үйлер мен әлеуметтік объектілерді қысқа мерзімде қалпына келтіру ісіне атсалысып
табандылықпен еңбек еттіңіз, ел игілігі үшін қызмет етіп, өзіңізге жүктелген міндеттерді аса жауапкершілікпен атқардыңыз. Патриоттық қоғамдық белсенділігіңіз бен азаматтық ұстанымыңыз үшін сізге алғысымды білдіріп, зор денсаулық қызметіңізге табыс тілеймін. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Іле ауданы ірі аймақ экономикасын ілгерілетіп отырғандардың бірі. 2019 жылы өнеркәсіпте 324 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Бұл Алматы облысы жалпы өндірістік өнімінің 33,5%. Аграрлық құрылыс әлеуметтік салаларда да ілгері. Тиісінше ілеліктерге құрмет те, талап та зор. Локомотив. Тиісінше тоқтауға құқылары жоқ. Аптада Іле ауданының әкімі Бағдат Қарасайыптың есептік жиынына қатысқан Амандық Баталып осыны ашық аңдатты. Сапар барысында бірнеше нысанды аралады, қоғамдық қабылдау өткізді. Іле Кристаудан залға кіре берісінен ақ көрініп тұр. Алып баннерлері алып өндіріс орындары табысына сәйкес. Облыс өнеркәсібінде 3-тен 1 бөлігін беріп отыр. Есептік кезеңде 21 өндіріс орны ашылып, 18-і ауқымын кеңейтіпті. Әлеліктер игі істерін стендтерге сыйғызыпты. Олар да үлкен. Жоспарларына сай. Биыл 22 кәсіпорын іске қосып, 19-ын кеңітпек. 450 жұмыс орнын ашпақ. Фудтаун деген 7,5 миллиард теңге. Сонымен бірге Мистрал Энерджи. Жаңағы күн сәулесінен алған электростанциямыз. Оның құны 13,5 миллиард теңге. Ол осы бірінші жартыжылдықта іске қосады. Сонымен бірге өздеріңіз білесіздер, мына жақында мемлекет басшысы, облыс басшысы алдымызға қойған үлкен жаңағы ауыл шаруашылық өнімін өндейтін ол ет заводын салу, Жетісу қой заводын салу осы біздің Іле ауданымызға тапсырма алғанбыз. Жұмыс бастап кеттік. Жалпы оның құны 25 миллион доллар. Облыс бюджетіне түскен қаржының 57% да әлеліктер үлесі. 26 ірі және орта кәсіпорын, 11 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектілері бар. 2019 жылы 250 миллиард теңге салық түсірді. Әкім бірді екілісін көзбен көріп қайтты. Бірі озық технологиялы полимер БК. Автокөпірлер үшін полиуретан трек тетіктерін шығарады. 2000 тонна жүк көтерерлік өнімдері Астана құрылысында қолданыста. Және бірі металстрой. Өндірістік азаматтық құрылыста мобильді техникалық ғимараттар жасайды. Мына цехті біз өзіміз жобаладық, өзіміз құрастырдық. Осыдан ақ мүмкіндіктерді көруге болады. Зауыт қуаттылығы жылына 800 тонна. 80 миллион теңгеге дейін салық төлейміз. Сұраныс көп. Қорғаныс министрлігі, Қазтеле радио, КСЛ телекоммуникация салаларымен тығыз байланыстамыз. Әкім жартылай шикізат әзірлейтін цехта да болды. Оннан аса тағам түрінен 3000 тонна өнім шығарады. 100 адам еңбек етеді. Жалпы 2019 жылы Іледе 741 жаңа жұмыс орны құрылыпты. Инвестицияда әкімдер іскерлігін айғақтар басты индикатор. Бағдат Қарасайыптың жүзі жарқын. 80 миллиардқа жеткізіпті. Ендігі жоспар 90. Тоқтама деді Баталып, батыл жоспарлауға қанаттандырып. Целом работа нормальная. Когда я назначил сюда Бағдат Әбілмәженович, я думаю, не ошибся. Много делается, приходит, говорит, переживает. Мы поддерживаем. Жаңа Брауданның өзіне 10 миллиардов дали на бюджет развития деген, это же здорово. Есть некоторые области, у них бюджет развития 30-40 миллиардов теңге. Бізде Брауданның өзінде 10 миллиардов теңге. Іледе назар аударар екі мәселе бар. Жер телімдерін заңды беріп, мақсатты қолдану. Олқылықтарды түзетуге нұсқау берді. Енді бірі көп қабатты ескі үйлер. Зерттеп, талғардағыдай газға қосу тапсырылды. Аудан бұл тұрғыда облыстық жоспарға енбей қалыпты. Әлеліктерде бірқатар проблемалар көтерді. Мәдениет үйін сұрағандарына 25 жыл. Құрылысын биыл бастаса, қоғамдық көліктер ескі, Алматы автопарктерінен талап етілсе, тағы екі-үшеуі жолдар мен темір жол өткелдеріне қатысты. Соңғысының кептелісі шаршатыпты. Путебродың бүгінгі жаңағы ТОС-ы жасалып, оның проектке экспертиза Астанаға өткізілді. Осы март-наурыз айының басында егер жаңағы заключение шығатын болса, біз ары қарай поездға заявка береміз. Сонымен құқыда қалса, келесі жылға уже салуға ақша сұраймыз бюджеттен. Жиын соңынан Амандыққа басылы қоғамдық қабылдау өткізді. 10 адам жазылыпты, 10 түрлі сұрақ қойды. Бірі Жұмабай Қосанып, ақшиліктердің аманатын арқалап келіпті. Ақши ауылында 6,5 мың халық тұрады.
суды Междуреск ауылынан 72 шақырым бойы жеткіземіз. Сол труба 72-74 жылы салынған. Турбалардың тозығы жетіп, жазда су беру өте қиындыққа түседі. Сондықтан ауыл тұрғындары мені жіберіп отыр. Соған келіп, сол сұрақтармен кірген едім. Менің көзімше жыққаның басқына әкім тапсырма берді. Сұрақтың бірі мәселе ірі Қайрат ауылынан түсті. Жері талғардыкі, әкімшілік аумағы ленікі. 2700 тұрғыны екі аудан арасында әуре сарсанға түсіпті. Өзгелері орталық стадионды жөндеу, әкімшілік сотқа штат бөлгізу, жетігенде емхана мен жануялық жатақхана салғызу, ынтымаққа бұрылма, жол ашу, тағы басқа. Әкім әрбірінің шешіміне ықпал етуге даярлық танытты. Тоғытері әкім іледен, ілеліктер әкіммен кездесуден жақсы көңілде қайтты. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Біле жүріңіздер, 2019 жылды Алматы облысы табысты аяқтады. Жалпы өңірлік өнім 4,5%-ға артты, 3 триллион теңгеден асты. Ауыл шаруашылығында жалпы өнім көлемі 3,4%-ға ұлғайды, 852 миллиард теңгеге жетті. Биыл 1 триллион теңгеге жеткізу жоспарда. Бұл жетістіктерде Қаратал ауданы жұртшылығының да еңбегі бар. Аптада облыс әкімі бұл ауданға да барды. Таяуда өзі тағайындаған Қайрат Бұлдыбайыптың бет алысын бағамдап қайтты. Жаман емес көрінеді. Халықты тыңдады, өзі де сөйледі. Көп жақсы жаңалық айтты. Биыл Үштөбеде газдандыру жұмыстары басталады. Орталық аурухана құрылысы аяқталады. Аудан орталығында дене шынықтыру және сауықтыру орталығы салынады. Өзгесін Кәмшат Мұхамеджан айтсын. Қараталдықтар асыға күтіп жүрген игіліктің бірі табиғи газ. Аудан халқының көмір тасып, от жағу машақатынан құтылар күні алыс емес. Бүгінге қала маңына магистралдық газ құбырлар жүйесі жеткізіліпті. Құрылысын жобалау жұмысы да қатар жүріп жатыр, жалпы газдандыру үш кезеңмен атқарылмақ. Амандыға басылы, өзіңіздің тікелей бақылауыңыздың арқасында газдандыру қарқынды жүргізілуде. Модульді қазандықтарды қосу үшін жобалық сметалық құжаттамасы әзірлікте. Жоспар бойынша алдымен Үштөбе қаласына көгілдір отын келеді. Үш кезеңмен ретімен жүреді. Өткен 12 айдағы аудан жетістігі инвестиция 8 миллиард 688 миллион теңге тартылыпты. Айтарлықтай жетістік, бұрындары салада мұндай көрсеткіш болмаған. Биылда бұл жұмыстар ілгерілемек. 2020-2025 жылдарға 8 инвест жоба әзірленіпті. Қуаттылығы тәулігіне 5-95 мегаватт күн электр станциясы, жылына 4488 тонна ет шұжық өңдейтін кешен, 15 мың бастық мал бордақылау алаңы іске қосылады. Аудандағы Секвоя плюс мұнай өңдеу зауыты да жаңғыртылмақ. 18-19 год. Зауытты жаңғыртып іске қоссақ деп отырмыз. Қуаттылығы жылына 20 мың тонна өнім шығарады. 30 жаңа жұмыс орны ашылады. Тартылған инвестиция көлемі 240 миллион теңгені құрайды. Жерұйық Жетісудың бір өзенін бойлай қоныстанған өлкеде ауыл шаруашылығы да ілгерілеп келеді. 2019 жылы агросекторда 29 миллиард 688 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Соңғы 4 жылда қызылша алқабының көлемі ұлғайған. Алғаш 560 гектардан басталса, қазіргі күні 1300 гектар. Өсім 3 есе. Жасында 2019 жылы тартылған инвестиция көлемі 992 миллион теңге. Өндірілген жалпы өнім көлемі 29 миллиард 688 миллион теңгені құрады. Ауданда 5 сервистік дайындау орталығы бар. Оның ішінде 3 қант қызылшасының саласында, 1 күріш бағытында, 1 арлас, 2 және қант қызылшасына бағытталған. Есептік кезеңнің нәтижесі жаман емес, десе де қараталдықтарды әлі де атқарылуы тиіс жұмыстар күтіп тұр. Кәсіпкерлік көкжиегін кеңейту, жылыжай жұмысын жолға қою керек. Сарыбұлақ, Көкпекті, Оян елді мекендеріндегі апатты емдеу мекемелерін қалыпқа келтіру қажет. Ал аудан халқын алаңдатқан мәселе сауықтыру кешенінің жоқтығы. Ескелді ауданы, Көксу ауданы, Жансүгіров, Сарқанд ауданында фок бар. Қыс кезінде біздің жастарымыз, ересектер ойнайтын баратын жері жоқ. Соған фок мына планда жоқ. Сондықтан сол фок жасауға көмектессеңіз. Облыс әкімі тұрғындар өтінішін бейжай қалдырмады. Бірден аудан әкімі мен облыстық құрылыс, экономика және бюджетті жоспарлау басқармасына тапсырма берді. Енді үштөбелік жастар жаңа спорттық кешенде шынығатын болады. Давай включите проектирование. Сейчас вот это, как там, Жомарт,
Вот уточнение будет по году по свободным остаткам. Соған неге пока на проектирование выделить это? Көпті қуантқан тағы бір жаңалық аудандық аурухана. 160 орындық емдеу мекемесінің құрылысы ұзақ жылға созылып кеткен еді. Облыс әкімі жауаптыларға осы мәселені биыл аяқтауды тапсырды. Жөндеу жұмыстарын толығымен бітіріп, ел игілігіне өткізу қажеттігін айтты. Окончательно уже принимать решение. Айрат, мен тыңда. По больнице давай решайте, там управление здравоохранения тоже самое. Сколько уже? Яд полды. 2020 жылы ауданда қоныс тойы көп болады. Қазіргі күні 1145 адам үйге зегінде тұр. Баспанамен қамту бойынша Үштөбеде 30 пәтерлі жалгерлік үй, 40-60 пәтерлі үйдің жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Студенттер үшін де жаңалық бар. Осы оқу жылында Бастөбе сервистік техникалық колледжіне 50 орындық жатақхана қолданысқа беріледі. Жалпы қараталдықтардың есептік кезеңіне халық та, аймақ басшысы да дән риза, оң бағалады. Әйтсе де қараталдықтарды қарап отырмау шақырды, алда әлі де атқарар істер көп. Камшат Мұхамеджан, Жаслан Шынкенже, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Сарқан-сарқан болғалы жергілікті халық сапалы су мен жолдан қиналып келеді. Бүгінге аудан жолдарының 50% тозған. Көп жылғы сүрленген бүйімтайларын олар биылда билікке айтудай айтып бақты. Көмек күтеді нақты. Таяуда әкімдері Марат Разбеков облыс әкімі алдында көтерген еді. Бұл жолы есептік кездесуге келген орынбасары Бағдат Манзоровқа да тұрғындар салған қолқа осы. Ал сарқандықтардың өздері еңбек қор. Бұрыннан белгілі, 2019 жылды табысты аяқтады. 2020 жылға да жоспарлары ауқымды. 50 мегаваттық жел, 2 мегаваттық су электростанцияларын салғылары бар. 17 миллиард теңге инвестиция тартуды межелеп отыр. Сархан ауданында су тапшы. Әсіресе Кәкімжан Қазыбайып пен Қарабөгет ауылдық округіндегі еркін ауылындағылар ауыз суға жарымай отыр. Тұрғындары таза суды тасып ішеді. Айта кетерлігі 2000 жылдары бұл ауылға ауыз су мәселесін шешу үшін бюджеттен қаражат бөлінген. Сметалық құжаттар жасалынған. Алайда қаражаттың жетіспеуінен сапалы су жүйесін тарту уақытша тоқтатылған. Есепті кездесуге арнайы қатысқан облыс әкімінің орынбасары Бағдат Манзоров су мәселесі аяқсыз қалмайды. Айтты. Яғни биыл елді мекендерді тіршілік нәрімен қамту 95%-дан 98% көрсетішке артпақ. Енді мен қазір ауданың әкімімен де сөйлестім. Алдында да заявка болған. Осы бюджетте қарап болған бірінші проектіге ақша бөлдіртеміз. Енді ол көп қымбат бола қоймас. Бір 15-20 миллион төңірегі болар. Проектісі, оның тарифі бар. Осы дүйсенбі күні мен қазір командировкада боламын. Ертең осы дүйсенбі күні келіп, осыны қолға аламыз. Қолға аламыз, ұсыныстар жасаймыз. Жалпы біз облыс бойынша 93% суды жалпы шешіп тастағанбыз. Бір 6-7% алыстағы бір аздаған ауылдар қалған. Жалпы биылғы жыл толығымен бітіруіміз керек суларды. Есептік жиында аудан әкімі өткен жылға есеп берді. Айтуынша, қай салада да үлгерлеушілік бар. Мәселен, өнеркәсіп өндірісінде 6,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Аграрлық сала бойынша өндірілген өнім көлемі 45,9 миллиард теңгеге жеткен. Мал басы мен егін шаруашылығында да түсім мол. Жергілікті дихандар былтыр 98 мыңнан астам гектарға соқа салған. Соның 55 мыңына дәнді дақыл себіліп, 138 мың тоннаға жуық астық жиналды. Жалпы несібесін жерден іздеген ағайын егіс алқаптарын жылдан жылға ұлғайтуда. Себебі бұл өңір түгін тартсаң майы шығатын құнарлы мекен. Мақсат пен міндет межеленді. Саялы Сархан ауданда биыл жел, су, электр станциясынан бөлек өңірде дәрілік шөп өңдеу зауыты ашылады. Яғни Азия Голд серіктестігі жылына 200 тонна дайын өнім болатын дәрілік шөптерді қайта өңдемек. Осылайша жобаны іске асыру барысында 30 тұрақты жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Жалпы ішкі өнімнің көлемі 63 миллиардтан асты. 63 миллиард бұл енді өте жақсы көрсеткіш деп айтуға болады біздің кішкентай ауданға. Дегенмен де әлі істейтін жұмыстар көп. Мысалы, биылға жоспарлап отырмыз. Қазақ биф деген серіктестік 10 мың басқа арналған 3 мал бордаққа жерін ашпақшы. Соның жер мәселесін, басқа да мәселесін шешу біз міндетпіз. Сонымен қатар осы биыл осыдан бұрын бір 30 жыл тұрып болған жаңағы
емхананың ғимараты, бұл жаңа тұрып қалған болатын, осы екі жыл болды, құрылысы жасалынып, биыл іске қосамыз деп отыр. Ол жерде жаңағы многопрофильный аудан аралық, сонда бір үлкен больница іске қосылады. Биыл сондай-ақ көпбалалы отбасылар мен аз қамтылған жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуге 6200 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Осы орайда 5 қабатты 50 пәтерлі тұрғын үй мен қос қабатты 20 баспананың құрылыс жұмыстары басталды. Жалпы өзге салада да өсім қарқынды. Әйткенмен халықтың өмір сүру сапасын жақсартуда қолға алынуы тиіс іс аз емес. Экономикалық өсім бар, келесі жылдың нақты жоспарлары бар, 2020 жылды қаншама инвестиция керейін деп адыр. Мұны қызылша өндірісінде көптеген жұмыстар жасалып адыр. Ал жалпы биылғы жылды біз облыс бойынша газдандыру жыл деп атап адырмыз. Жалпы облысымызда 2 миллион 52 адам болатын болса, бүгінгіні 1 миллион 400 адам газ алуға мүмкіндік жасадық. Ендігі мақсат біздің осы магистралды трубаларды неге тартсақ? Ақсу ауданы, Сарқан ауданы, Алакөл ауданына тарту. Жалпы 100% біз қамтуымыз керек. Марат Мелісұлы баяндамадан соң аудан тұрғындарының сұрағына жауап берді. Көптің айтуынша, жылу құбырлары жүргізілген көшелердің күйі сын көтермейді. Көктемгі күзгі лайсаңда адам тұрмақ, көлік жүре алмайды. Бұл сауалға аймақ басшысы биыл қала аумағындағы 7 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізілетіндігін жеткізді. Жалпы аудан әкімінің қорытынды есебінде көтерілген мәселелер талқыланып, тиісті орындарға тапсырма берілді. Ал есептен кейін өңір басшысы жер, тұрғын үй, жол мәселелері бойынша аудан азаматтарын қабылдап, жергілікті халықты толғандырған мәселелердің мәнісін сұрап білді. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Жамбыл жетісулықтар үшін бетшіздік аудандардың бірі. Қай жағынан да айтуға да көрсетуге де лайықты. Табиғаты жайлы, топырағы құнарлы, адамдары еңбекқор. Тиісінше инвесторлар үшін тартымды. Өткен жылы 31 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды. Басты жетістігі агроөнеркәсіп кешенінде 2019 жылы 55 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Аудан шикізат өңдеуде, жылыжай кешендерін салуда да өзгелерден оқ бойы озық. Бұл да болса ауданды ауыл шаруашылық саласын жетік білетін Бағдат Әлиев сынды азаматтың басқарып отырғандығынан. Есептік кездесуіне облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып қатысты. Жамбыл ауданы үшін 2019 жыл жемісті болды. Жыл бойы 31 миллиард 332 миллион теңге қаржы инвестиция тартылды. Халықтың негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы саласы бойынша өндірілген өнім көлемі 54 миллиард 744 миллион теңгеге жеткен. Егін шаруашылығында да түсім мол. Егістік алқабы 101 мың гектар жерді құрап, одан 113 мың тоннаға тарта астық орылды. Облыс бойынша Жамбыл қой мен ешкі өсіруден бірінші орында, ірі қара жылқы түйе өсіруден екінші орынға, құс саны бойынша бесінші орынға жайғасқан. Жамбыл ауданының Мыңбаев ауылы сол жерде еңбек етіп отырмыз. 1000 тоннадай ет жібердік. Сондықтан да бүкіл облыс бойынша алдын қатарда келе жатырмын ғой мен. Оның барлығы менің өзім үшін емес, осы жастарға үлгі болу үшін, халқыма үлгі болу үшін істеп жатқан еңбек. Аудан әкімі аймақтағы әр саланың жетістігін тізді. Ең ауқымдысы өнеркәсіп өндірісіндегі жұмыстар болды. Бұл саланың жалпы көлемі 16 миллиардқа таяған. 2019 жылы ауданда 8 мың тонна ет өндіруге қауқарлы Империя Фуд зауыты, сұйық травертин шығаратын Вератек цехы, гранит өндіретін Трансгранит орталығы бой көтерген. Аталған нысандарда 640 миллион теңгеге 380 тонна өнім өндіріліп, 200-ге тарта тұрғын жұмыспен қамтылған. Жалпы бұл жылы аймақта 19 жаңа сан іске қосылған. Өткен жылғы жаңалығымыз тағы да сол министрдің қатысуымен ашылған аудандағы ең бір қазіргі облыстағы деңгейдегі жоғарғы деңгейдегі соңғы технологияны қолдана отырып салынған 54 гектар алма бақтың құрылысы. Ол да өзінің нәтижесін берді. Ал енді биыл соның қасынан салынатын үлкен жаңағы өңдеу зауытын салынбақ. Сонда біз ауыл шаруашылығындағы енді бәрін қамтып кетпесек те осында үлкен-үлкен ірі жетістіктерге жеткіздік деген сезіммен айта аламыз. Бағдат Әлиев ауданға қарасты елді мекендерді жарықтандыру, жолдарды жаңарту мен өлкені абаттандыру бойынша атқарылған істерді тілге тиек етті. Тұрғындардың да басшы еңбегіне берген бағасы қанағаттанарлық. Осыдан 15 жыл бұрын біз ауданның түсімін 1 миллиард дегенде бөркімізді аспанға атып едік, қазір 7 миллиардтан астам ақша жинадық. Былтырға қарағанда 1 миллиард түсім артық жинадық. Міне соған қарағанда өсім көп. Қазір аудан орталығында
аурухана, мектептер, жол, жарық, су мәселесі толық шешілген. Үлкен микрорайон салынып атыр. Жиын соңында облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Ұрлашев аудан жұмысын оң бағалап, биылға міндеттер жүктеді. Қызыл ту маусымының өз деңгейінде өтуін қамтамасыз етіп, елді мекендерді көркейту, абаттандыру, санитарлық тазалық айларын өткізуді. Көктемгі су тасқынының алдын алу шараларын іске асыруды. Көктемгі егіс жұмыстарының уақытылы дайындық шараларын жүргізуді. Алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасы мен қолжетімділігін жақсартуды тапсырамын. Басқосудан соң аймақ басшысы тұрғындарды жеке-жеке қабылдап, сұрақтарына жауап берді. Жамбылдықтарды толғандырған мәселелер қатарында үш ауысымдық мектеп жайы болды. Сонымен қатар 1500 тұрғыны бар Қопа ауылында су жүйесі тартылса деген ұсыныстар болды. Аудан әкімі биыл елді мекендегі бұл құрылысқа 120 миллион қаражат бөлінген жеткізді. Әмина Құдайберген, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан. Бастамалары көпке үлгі. Талғарлық көппалалы аналар кәсіпкерлікке бет бұрып жатыр. Жүргік пұл мен жәрдемақыға қол жайып қарап отырғылары жоқ. Мүмкіндігінше мемлекет ұсынып жатқан бағдарламалар көмегімен тиімді де тиынды іс бастап құтайғылары келеді. Аптада бір тобы Тұздыбастау ауылында бас қосыпты, мүмкіндіктерді қарастырыпты, өзара кеңесіпті, мамандар кеңестерін тыңдапты. Игі талпыныстарына жұмыспен қамту орталығы мен кәсіпкерлер палатасының өкілдері сеп. Ботагөз Өнербек қызы Талғар қаласының тұрғыны, 4 балаға ана. Ол үйінде алма піс, аузыма түс деп қарап жатқысы келмеген жан. Өткен жылы жұмыспен қамту орталығына бас сұғып, бизнес бастау бойынша арнайы курстан өтті. Мемлекеттік гранттың көмегімен бетерлі орталығын ашты. 6 ай бұрын мен бизнес бастауда көп балалы аналарға осындай оқулар оқытып жатыр деп жұмыспен қамту орталығына барып, сонда ақпарат алдым. Сол жерде мен негізгі мен мамандығым маникюр педикюр орталығын ашу болды. Соны сол бизнестен 505 мың теңге грантты ұтып алып, бірінші ең басты мен 6 ай бұрын салонымды аштым. Осындай қолдаудың арқасында Іскержанның тасы өрге домалады. Салонды кеңейтіп, шаш түйіп, бет тазалаудан өзге түрлі емдік әрлеу жұмыстарында қоса қолға алған. Сөйтіп өзінен өзге 6 бірдей адамды жұмыспен қамтыды. Ал соңғы бір жарым айдан бері тюрбан орамалдар дүкенін ашып, табысын еселеп отыр. Базардан дайын күйінде сатып алып, өзі әшекейлеп безендіреді. Заманауи үлгідегі сәнді жаулықтарды бүлдіршін қыз баладан бастап, әжелерге дейін қалап алатын көрінеді. Алдыға қарай ұмытылу керек екен, талпыныс болса болады екен. Сұранысқа өте жоғары, бір жарым ай болды ашқанымызға. Осылардың бәрін жеке өзіміз тігеміз. Сондай болып жатыр, бірақ енді бұл қаладан алып келініп сатылып отқан қазақстандық бренд, бірақ енді Алла қаласа біздер өзіміздің Талғардан сонда цех ашамыз деген ойымыз бар. Қоғам масылдықты қажет етпейді, керісінше белсенділікті талап етеді. Игі шараға арнайы келген жұмыспен қамту орталығының мамандары наурыз айынан бастап 17 мамандық бойынша тегін оқыту курсын ұйымдастыратынын жеткізді. Оған жұмыссыз жастар мен мүгедек жандар және көп балалы аналар да тартылмақ. Ал кәсіпкерлік палатасы өкілдері биыл да бизнес бастау курстарының жалғасатынын баян етті. Сертификатқа ие болғандардың 500 мың теңгеге дейін грант ұтып алуға мүмкіндіктері болмақ. Әрі көп балалы аналарға 4%-бен 20 миллион теңгеге дейінгі қомақты несие қарастырылған. Несиелеу шарттары да жылдағыдан жеңілдене түскен. Жер кепілге алынбайды. Жылжымайтын мүлік неде кепілге? Қазақстанның кез келген жерінде тіркелген жылжымайтын мүлік болады. Ол сіздің туысқаныңыз бола ма, танысыңыз бола ма, досыңыз бола ма, нотариуске барады. Мына досы маған өзінің үйін кепілге беруге рұқсат береді деген қағазын алады. Өзінікі міндетті түрде өзінікі болуы міндет емес деген ол. 40 миллионды бағалап берсе сізге, сіз 20 миллионға дейін ала аласыз деген сөз ғой. Кездесуге келген ақжаулықтылар олжалы болды. Өздерін қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламалар туралы толыққанды мағлұматқа ие болды. Қарап жатпай, қарекетке көшсек деген ойға келді. Осында келіп, қандай мүмкіншіліктер бар көп балалы аналарға. Өзінде көп балалы ана болғандықтан осы жәрмеңке көрмеге ұйымдастыру қатыстым. Осы ұйымдастырғандарға көп рахмет. Не алдым бұл жәрмеңкеден? Яғни жалпы мемлекеттен қандай қолдау бар жас кәсіпкерлерге, оның ішінде көп балалы аналарға қандай қолдау бар, және биылғы 2020 жылы қандай өзгерістер болып жатыр, жалпы көп балалы аналарға қандай мүмкіншіліктері бар
сол туралы жалпы көп мағлұматтар алдым. Тұздыбастау ауылында бүгінде 428 көп балалы ана тіркелген. Қазірге жаңаша форматтағы әлеуметтік жәрдемақыға 156 адам құжат тапсырыпты. Олардың арасында кәсіпкерлікке қызығатындары да аз емес. Тоқетерін айтқанда біздің қоғам болам деген баланың ғана емес, ананың да бетін қақпай, белін буып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қаңтар қарлы болса жер нәрлі болады. Халықтық тұжырым қазақ не нәрсені де жақсылыққа балаған. Әйтсе де бұл қар тым көп жауды. Қауіп те бар көктем қырастында. Көбесі күрт сөгілсе, көлкіген көп судан залал келуі мүмкін. Алматы облысында 41 елді мекен еріген қар суы жөңкілер жолда көрінеді. Төтенше жағдайдың алдын алуға жауаптыларда маза жоқ. Қауіпті сейілту үшін кешенді іс-шаралар қабылдап жатыр. Аймақта 96 гидробекет белгіленіп, күнделікті мониторинг жасалынуда. Сала дайындығын аптада облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып пысықтады. Көктем төтенше жағдай қызметкерлер үшін тағы бір мазасыз маусым. Олай дейтініміз, еліміздегі таулы аумақтың басым бөлігі біздің өңірде. Оңтүстіктегі Іле, Талғар, Қарасай мен Күнгейдегі Кербұлақ. Биылда бұл өлкелерге қар қалың түсті. Қар суының астында қалмас үшін аймақтар қазірден қамданып жатыр. Бүгінге дейін 987 шақырым арық тазартылып, 30 мың текше метр қардан аршылыпты. ДРГП «Қазгидромет» на февраль месяц. Ләззат Махатулла, қазіргі таңда облыста жағдай қалыпты. Қазгидрометтің ақпаратынша, ақпанға ауарайы 2-ден 13 градусқа дейін суық күтіліп отыр. Облыстық комиссия қазіргі таңда барлық өңірлердегі қар мөлшерін анықтап шықты. Қауіпсіздік мақсатында 96 гидропост орнатылды. Елді мекендердегі жағдай күн сайын мониторинг арқылы беріліп отыр. Селекторлық жиында облыс әкімінің бірінші орынбасары аудандардың дайындығын бір тексеріп алды. Әрбірімен онлайн режимде байланысқа шығып, әкімдердің ақпарын тыңдады. Қарасай ауданында жауапты кезеңге 182 адам, 51 техника жұмылдырылыпты, 17 канал тазартылыпты. Іледеде төтенше жағдай жұмыстары ілгері, 34 су қоймасы бар, 14 апаттық құтқару қызметі жасақталыпты. Десе де көктемгі тасқын кезіне әзірлік кейбір аудандарда баяу. Салғырттық танытқан аудан басшылары бүгінгі жиынға да қатыспады. Талғар, Алакөл, Еңбекшіқазақ, Ұйғыр аудандарының әкімдеріне Ләззат Тұрлашев ескерту жасады. Мына комиссияның отырысына қатыспайтын әкімдерге су тасып кетсе күрек астында бетсін. Бір тиінде бөлмейсіңдер. Өзі проанализируйте, вот последний мына бір жылдың ішінде қанша біз комиссия өткіздік. Қайсыны қай әкімдер қатысты, қандай себептермен қатыспады. Қатыспаған әкімдерге, значит, жаңағы тәуелсіздік бәрі нормально, олар өздері ақ справиться. Онда қатыспай ақ қойсын. Жиында тұрғын үйлерге газ датчиктерін орнату мәселесі де қаралды. Тұрмысы төмен аз қамтылған отбасыларға жасалып жатқан бастамада Талдықорған жақсы нәтиже көрсетіп отыр. 1621 қондырғы сатып алыныпты, 1206-сы бүгінгі күні жанұяларға үлестірілген. Ал Ескелді ауданы бұл істе кейін қалып келеді. 2449 сатып алдыңыздар, 1049-ы орнатылмай тұр, солай ма? 3 күннің ішінде сібердіз. Үшкінің ішінде маған чез доложится. 169 миллион теңге облыс әкім бөліп отыр ақшаны. Сіздерге осында елдің қауіпсіздігі әлеуметтік салада нашар семьяларға датчик қойып берсіндер. А сіздер дайын дүниені, шайнап берген дүниені жұтамай отырсыңдар. Жалпы алдағы көктемгі су тасқынының алдын алу жұмысына 2,1 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі таңда облыс аумағында 368 гидротехникалық құрылым бар. Әрқайсысы үздіксіз жұмыс үстінде, төтенше жағдай қызметкерлері бақылауға алып, мониторингті күшейткен. Жиында Ләззат Тұрлашев әлі де болса әзірлікті бақылауда ұстап, табиғат тосын мінез танытқанда тосылып қалмауды ескертті. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Садақа беруге асығыңыздар, еш апат садақадан озалмайды. Пайғамбарымыз хадистерінің бірі, тағы бірінде шаман қарап садақа бер, дорбаның аузын бума, Алла сенің ризығыңды да буады дейді. Аптада Талдықорған маңындағы ауыл аймақ жұртына 1000 тоннаға жуық көмірді тегін таратқан жігіттің азаматтығы көпке үлгі болғай. Жақсылығын жар салмады, атында айтпады, түрінде көрсетпеді. Біз елден естіп барып қайттық. Шарапаты Алладан деп бұрылып кете барды. Қуана құптадық. Оң қолың бергенді, сол қолың көрмесін деген бар.
Осы аптада 2 күн бойы қаламыздағы көмір төгетін тұйық алдында мынандай кептеліс болды. Тегін көмір таратылып жатыр дегенді естіген халық осы жерге ағылды. Бұл жылдағы дәстүр, тек биыл үлестіріп жатқан қатты отынның көлемі көп. 1000 тоннаға жуық. Игі іс облыс имамдарының жақсылық жасап жарысай қатты қайырымдылық шарасынан бастау алған. Талдықорған өңірінің бас имамы Ардақ Нұспанұлының ұйымдастыруымен, сол кісінің жаңа ұйытқы болуыменен жақсылықта жарысайық деген топ құрылған. Былтырдан бері жұмыс істеп жатыр сол топ. Әрбір жылда осындай мұқтаж адамдарға, көп балалы аналарға тегін көмір таратамыз. Биыл да енді міне соның бір жаңағы үлкен бір іс-шара өтіп жатыр. Міне осы жерде сол жақсылықта жарысайық деген топтағы орымыз. Мұнда 1000 тоннадай көмір бар. Соны кешеден бері осы мұқтаж жандарға, көп балалы аналарға, барлықтарына қажет адамдарға кешеден бері осындай көмір таратылып жатыр. Мұнда көмір алуға кезегін күтіп тұрған көп балалы, аз қамтылған отбасылар мен жалғыз бастаналар көптеп жиналған. Сондай жанның бірі Гүлім Жұмаханқызы, жалғыз бастана, мүгедек. 2013 жылдан бері пәтер кезегінде тұр. Қазіргі күні 2 бөлмелі баракты үйді жалға алып тұрып жатыр. Ай сайынғы алатын зейнетақы мен 11 000 теңге алимент азық-түліктен артылмайды дейді. Осында жақсы жаңалықты естіп келгенін айтады. Көмір үлестіріп жатыр деп мешіттегі имамдар айтып еді. Содан көмір алуға келдік. Мында бір рахмет имамдарға. Алла риза болсын. Бұл да болса әйтеуір көмек қой, кішкене болса да бала шағамызға. Көп-көп рахмет. Көп балалы аналар, содан кейін көп балалы. Міне-міне жолдар. 1-2 тоннадан береміз. Көп балалы аналарға. Көп балалы қайырымды шара кезінде тегінді тиеп алып, сыртта ақыға сатқандарды анықталған. Сол себепті де келгендердің шын мұқтаж екендіктеріне көз жеткізу үшін қақпаның алдында құжаттарын тексерді. Бірінші күн ақ таңнан кешке дейін осы тұйықтан 300 тоннадан аса көмір тиелген. Көбі аудандардағы мешіттерге жетіп, одан әрі халыққа таратылды. Ал тұйық басына жиналғандардың әрбіріне кемі 1 тоннадан тиіп жөнелтіп жатыр. Имамдардың айтуынша мұндай қайырлы шаралар алдағы уақытта да жалғаса бермек. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада тек жайдарман жаңалықтар ғана жеткізуге жазсын. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.